Сәлем. Бұл Жай оқырман подкастының бірінші шығарылымы. Маусым айының басында YouTube Shortsқа кішігірім жоспарлармен видео жариялаған едім. Соңында нәтижесін түсіремін дегеннен осы подкасттың тақырыбы шықты. Мен оқырмандық тәжірибемнен бір айға мына кітаптарды оқимын деп жоспарласам, сол айда сол кітаптан басқа кітаптарды немесе сол тізіміндегі бір кітаптың өзін бір айға созбақтап жүріп әзер оқимын. Неге екенін білмеймін, жоспар деп жар салып қойсам, сол оқылмай қалады. Сонда да маусымда тағы көрейін дедім. Ал подкасттың бірінші шығарылымы сол көргенімнің нәтижесі. Маусым айы Ольга Примаченконың «Себе нежно» кітабынан басталды. Шынымды айтсам, дәл осындай бағыттағы психологиялық кітаптарды оқу тәжірибем өте аз екен. Оның өзі айналдырған 3 кітаппен ғана шектеледі. Біріншісі студенттік шағымда Ник Вучичтің бір кітабымен «Магия утра» деген кітапты бастап, бірақ оқып бітірмедім. Кейіннен қазақ тілінде аударылып, басылып шықты дегенді естігендіктен жасампаз жандардың 7 дағдысы атты Стивен Ковидің кітабын оқып шықтым. Әрине, бұл жерде психологиялық тақырыптан гөрі маған қазақ тіліне қалай аударылды екен деген сұрақ қызығырақ болғандықтан да бұл кітапты соңына дейін оқып шықтым. Әрі кітапты оқып бітіргеннен кейін 2 ой түйдім. Біріншісі, бұндай кітаптарды тез, жылдам оқып шығуға болмайды. Керісінше, ол жерде айтылған әрбір тақырыпты түсініп, қорытып, жасау керек жаттығуы, тапсырмасы бар болса, соны жасап көріп, оқығанда ғана оның нәтижелілігі басым болады деген. Екіншісі, маған бұл жанрда кітап оқу қызық емес дегеннен кейін де артын қуып психологиялық жанрдағы кітаптарды көп оқыған емеспін. Араға жылдар салып, бұл кітапты да мақсатты түрде емес, жолығып, алып қалғаннан кейін оқуды бастадым. Жоспар жайлы видеода айтқандай, кітаптың бір кездері көп талқыланғаны есімде, бірақ ол негативті болды ма, позитивті болды ма, есімде жоқ екен. Артынша оқып бітіп, оны тексеремін деп жүріп, ол да есімнен шығып кетіпті. Сондықтан өзімнің кітапты оққаннан кейін түйген пікіріме келсек. Кітаптың тілі жеңіл, өте тез оқылады. 336 бет дегенімен негізгі айтары 227 бетте бітеді де, ары қарай тапсырмалар мен тізімдер кетеді. Кітаптың шегіністері үлкен. Шетіне бірден ойыңды, автор ойына жауап, сол сәттегі эмоцияларды жаза беруге ыңғайлы. Десе де өзім ішін сызып түртіп оқымадым. Бір дәптерімнің ішіне қорытынды ойға түрткенім ғана бар. Кітап біз онсыз да білетін қағидаларды қайталап еске түсіру сияқты. Бірден біз адамдар сондай ақылдымыз, бұның бәрін білеміз, түсінеміз. Айдан анық дүниені оқып, уақыт жоғалтудың қажет не? Жаңалық жоққа, уақыт та жоқ деу де мүмкін. Алайда кітаптың бір плюсы білетін дүниені қайталауға көмегі. Себебі білген дүниені ұмыта беру де адамға тән қасиет. Алғашқы беттерден есімде қалған осындай қағидалардың бірі: сіз шексіз емессіз. Сіз шынымен де шексіз емессіз дегені. Рас, мен де, сен де, ол да осыны білеміз ғой. Қасым Аманжоловтың «Қай жерде үзіледі қайран сапар, түйін боп өмірімнің бір шетінде» дегеніндей, оның үзілетін мен түйінделетіні бәрімізге аян ғой. Бірақ оны ұмытып, күйбең тіршілікке оралып, көп тыпыршып кетеміз. Бәріне керектей, бәріне үлгеруге тиістей, өзіңсіз бәрі құлап қалатындай. Асыққанда өзімізге өзіміз керек екенімізді ұмыта салуымыз оңай пендеміз. Ал сіз шексіз емессіз дегені санадағы осы ойларды оятты. Тағы бір плюсы деп осыны айтуға болады. Автор берген оймен қағидаға оқырманның өз оймен ішкі сезімнің ары қарай жалғасуы. Мейлі, оны автор басқаша жалғасады, өзіндегі бар басқа нүктенің басылуына сеп болады. Түрлі қорытындыға келу қате емес. Автор айтқанымен сәйкес келмейтін интерпретацияның да тууы қате емес дегенді осы тұста айта кеткім келеді. Кітапты оқу барысында өзімде бар өмірлік қағидаларының бірінің басқаша жолмен түсіндірілгенін көрдім. Ол да өзіңді түсінудің бір формасы ретінде пайдалы екеніне көзім жетті. Енді минустарына келейік. Басындағы қағидалардың берілуі
плюс болса айналып келіп минусы да болады. Себебі кей дүниелердің айтылуы сондай айқын, оқуға уақыт жоғалту секілді сезіліп кететін тұстары баршылық. Басында менің осындай кітап оқуда тәжірибем жоқ дегенге қайта оралсақ, осындай тәжірибесі, осындай әдебиетті көп оқыған адам үшін бұл тіптен уақыт жоғалту, өте қарапайым болып көрінуі мүмкін. Сондықтан да кітапты оқу алдында өзіңіздің осындай кітаптардың оқу тәжірибеңіздің қандай екеніне назар аудару керек. Енді тікелей мәтін әсеріне келсек. Мәтіннің тілі маған шығарманың сыдырғы тілінен автор мен жұманың кешінде тыныш жерде отырып әңгімелескендей сезім қалдырды. Автор өзі туралы жазады, өз айналасындағы мысалдарды береді. Алайда мәтіннің тура бір әлеуметтік желідегі посттардың мәтіні, баяғы ВК-дағы пабликтердің жазбалары секілді тұстары ортасында сені бұл сезімнен лақтырып тастайды. Осылайша бірінші кітапқа 3,5 деген баға қойдым. Бұйырса бөлек видео я пост жазамын деп түрткендерімді бұл жерге қоспадым. Дегенімен бағасы өзгеру мүмкін ақ. Себебі артындағы 30 күнге арналған тапсырмаларды жасап көрейін, соның нәтижесімен қосып қорытынды шығарайын дедім. Ал сіз мен секілді бұндай бағытта кітап оқу тәжірибесі әлі аз оқырман болсаңыз, кітапты қорықпай алып оқи беруіңізге болады. Екінші оқыған кітабым кореялық автор Ку Сан Хидің «Ведьмин ресторан» атты кітабы. Бұл да 352 беттік болса да тез оқылатын шығарма. Тілі жеңіл, шегіністері де, шрифті де үлкен. Кітапты асығып тұрған сәтте сатып алғандықтан, кешкісін үйге келіп парақтап отырсам, кезінде бір осындай драма көрдім бе деп ойланып қалған болатынмын. Сөйтіп іздеп көрсем, 2021 жылы шыққан драма мен кітап бір болып шықты. Оқымай қояйын деген ойлар болды, бірақ сатып алып қойғаннан кейін бір мүмкіндік беріп көрейінші дедім. Басында білсем сатып алмайтын едім деп қоямын. Драманы көргеннен кейін оқуға деген ынта қатты болған жоқ. Басында миым бірден басты кейіпкерлерді сол драмадағы актерлерде елестете бастады. Бұл мен үшін минус болды. Себебі сол актерлердің одан басқа рөлдері бойынша менде қалыптасқан пікір де қатарласқандай сезім пайда болды. Сонда да оқып бітіремін дедім де, алғашқы 100-120 бетте скептикалық көзқарас басым болды. Драмадағы негізгі оқиғаның ортадан басталып басынан соңына апаратын жолдардағы бекеттердей оқиғалар кітапты оқыған кезде бірінші планға шықты. Бұл бірінші қосалқы кейіпкердің оқиғасынан кейін болды. Сол кезде драманың кей тұстары есімнен шығып кеткені туралы да ойлар келді. Кітапты оқып біткеннен кейін қайтадан көріп шығу керек қой деген ой қоса жармасты. Кітап оқу арқылы драмада көрермен үшін бекітілген басты кейіпкерлерден оқырман үшін адамның қиын жағдайға түскендегі эмоциялары, олардың әсері, салдарынан асығыс шешім қабылдау, адам деген пенде, өзгеден өш алғанша өзіңе бақыт сұрау деген секілді ойлар басты планға шығып негізгі өзек болды. Әрине, бұл кітаптың плюсы. Кітаптың мәтіні мен оқырманға қалдыратын әсер жағынан оқып отырған кезде менде мынандай бір сезім пайда болды. Бұл мәтін өзінің нақты не болғысы келетінін шеше алмайтындай. Өзінің кім болғысы келетінін білмейтін адамдай анда-мында жүгіретіндей. Дәл осындай бір сезім болды. Яғни, жазылу стилі бұл көркем шығарма деп келеді де, бір тұста сценарийға ұқсап кетеді. Осы екі жаққа тартылып жатқанда, оқырманға тікелей қаратыла жазылған тұстарда, бұрынғы өміріңде болған бір танысыңды, өзіңнің көптен күткен демалысыңда кездейсоқ жолықтырып, қалып амандасып, сыпайылық танытып, не жаңалық деп сұрап қалғанда, мен кітап жаздым ғой, атымнандай, көрмедің бе? Дей бере жауаптан бұрын өзі жалғап, естімесең қысқаша баяндап берейін деп, бәрін басынан аяғына дейін өзі айтып беретін адаммен қанша уақыт өтіп кеткенін білмей сөйлесіп отырған секілді сезім туындайды. Міне осындай үш сезім автордың есіне қай кезде түсіп кетсе, қайсысы соған қарай тартылып, мәтіннің қарқыны өзгеріп отырды. Сөйтіп бұл
мәтіннің ішіне толық кіру мүмкіндігін бермейтін сияқты көрінді. Артынша бұған үйренісіп кеттім бе, я мән бермей қалдым ба? Артынан мәтін жылдамдығы қарқыны өсті, әрі өзім үшін соңғы жағы өте тез оқылды. Кітаптың негізгі идеясы ғажайып орамаға оралған сол баяғы өзгеден кек алу емес, өзіңе бақ сұрау. Бақтың ардың тазалығы мен жан тыныштығында ғана қасыңа келе алатыны дегенге негізделген. Адамдардың өз жан ауруларынан басқаны көруді қоятыны, тіпті өздері де көрмей қалатынын жеткізу арқылы толық ашылды. Кейіпкерлердің де артынша өзіме сүйкімді болуы да оқып босқа уақыт жоғалттым ғой дегенге жеткізбеді. Енді оқып бітіргеннен кейін тағы уақыт бөліп дораманы да қайта көріп шықтым. Сөйтіп екеуі жайлы салыстыра баяндайық.